Павлодар облысында толық отбасы жол-көлік апатына ұшырады. Төрт баланың әкесі оқиға орында қаза тапса, анасы ауруханаға бара жатқан жолда жан тапсырған. Қазір дәрігерлер бір жасар сәбидің өмір үшін күресіп жатыр. Әлі есін жимаған бала жарақатының ауырлығына байланысты аудандық ауруханаға қалдырылды. Ал 2002 жылы туған баланың жағдайы орташа деп бағаланып отыр. Облыстық балалар ауруханасының жансақтау бөлімде жатқан 2011 және 2016 жылда туған екі бала санавиациямен жеткізілді. Еске салсақ, кеше Кешқұрым Ленин кенті Ертіс Русская Поляна тас жолында Kia Rio және ВАЗ 21-09 автокөліктері соқтығысқан болатын. Белгілі болғанда, Kia Rio көлігінің 55 жастағы жүргізушісі қарсы бағытқа шығып кетіп, ВАЗ 21-09 көлігіне соғылған. Состояние тяжелое, стабильное. Жағдайлар ауыр үйде қалып отыр, бірақ өмірлеріне қауіп төніп тұрған жоқ. Бір бала жабық бас ми жарақаты мен түрлі дене жарақатын алған. 1996 жылы туған баланың да жарақаттары осыған ұқсас. Томографиядан өткіздік, тиісті ем шаралар жазып жатырмыз. Операцияны қажет етпейді. По данному факту начато досудебное расследование. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағы бойынша сараптама тағайындалып, тергеу амалдары басталды. Kia Rio көлігінің жүргізушісі емдеу курсын аяқтаған соң жауапкершілікке тартылады. Атап өтер болсақ, Kia Rio көлігінің жүргізушісімен екі жолаушысы да алған жарақатымен ауруханаға түсті.